Сәлеметсіздер ме балалар? 2 сынып қазақ тілі пәні 74-ші сабақ. Түбір мен қосымша тақырыбы. Бүгінгі сабақта сендер түбір мен қосымшаны ажыратуды үйренетін боласыңдар. Келесі сабақты жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп, қоңыраушаны басыңдар. 40-ші жаттығу: өлеңді көшіріп жаз. Су сергітер денеңді, онымен дос болғайсың. Судан кейін сен енді ісіңді оңай жалғайсың. Авторы Ермек Өтетілеуұлы. Балалар, бірінші өлеңді дәптерімізге көркем етіп жазып аламыз. Қарамен жазылған сөздің түбірі мен қосымшасын ажырат. Бізде балалар қарамен жазылған сөз судан. Бұл жерде су түбір, ал дан қосымша. Себебі су бұл белгілі бір мағынаны беріп тұрған сөз, ал дан бұны ешқандай мағына бермейді, сондықтан ол қосымша. 41-ші жаттығу: өлеңді оқы. Зырлайды доп бір орында тұрмайды. Қарсыластың қақпасына таяса, жүрегіміз тулайды. Зырлайды доп, зырлайды. Қалт жіберме, сен қақпаны дәл көзде, қуанамыз сол кезде. Авторы Тұманбай Молдағалиев. Ал енді балалар, өлең мазмұны бойынша тапсырма орындаймыз. Өзің ұнататын команда жеңіске жеткенде қандай көңіл күйде боласың? Әрине балалар, өзің ұнататын команда жеңіске жеткенде міндетті түрде қуанышты көңіл күйде боламын. Сыныптастарыңа футбол ойыны туралы хабар жүргізіп көр. Балалар, футбол ойынын жүргізетін жүргізушіні біз комментатор деп айтамыз. Енді бір сәтке өздеріңді комментатор ретінде елестетіңдер. Сәлеметсіздер ме, құрметті футбол сүйер көрермен? Бүгін өте тартысқа толы ойын болайын деп тұр. 2 команданың да футболшылары мықты. Дегенмен біз өз еліміздің жеңіске жеткенін тілейміз. Футболшыларымызға сәттілік. Әрі қарай өздерің жалғастырсаңдар болады. 42-ші жаттығу: көп нүктенің орнына тиісті қосымшаны қойып, мақалдарды көшіріп жаз. 1. Тазалық, саулық негізі. 2. Дені сау адам, дәулетті адам. Балалар, осылай тиісті қосымшаны қойып, мақалды көшіріп жазып аламыз. 43-ші жаттығу: шығармашылық үзіліс. Ұйқасын тап. Атпен шап, допты соқ. Сумен бетіңді жу, болсын денің сау. Балалар, осылай ұйқасын табамыз. Осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Барлық тапсырмалар түсінікті болды деген ойдамын. Балалар, менің каналыма тіркелмеген болсаңдар, видеоның төменгі жағындағы подписаться батырмасын басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңдар. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.